Қасқыр мен қозы. Қасқыр судың жоғарғы жағында, қозы төменгі жағында тұрып су ішеді. Қасқыр қозыны жегісі келіп, бір айла іздей бастайды. Қасқыр қозыға айғайлап: «Мен ішетін суды неге былғадың?» – деді. Қозы: «Қасеке, мен қалай сен ішетін суды былғаймын? Сен судың жоғарғы жағында, мен төменгі жағындамын. Мен ішкен су саған бармайды ғой», – деді. Қасқыр тағы айғайлап: «Сен өткен жылы менің әкемді қорлағансың», – деді. «Қасеке, мен қалайша сенің әкеңді қорлаймын? Өткен жылы тумаған да едім». Қасқыр ашуланып: «Әдепсіз, неге қарсы сөйлейсің?» – деп, қозыны сол қалпында жеп қояды.